белемшені киіп көргеннен кейін барлық көктеген жіптерді сөгеміз, тек мына өтечкаларды қалдырамыз. Оларды қазір тігетін боламыз. Тікпестен бұрын ең маңызды нәрсе бұл фрезерендеу немесе дублериндеу. Бұл дегеніміз не? Бұл матаның қажетті бір жерлерін қатты қып, формасын ұстап тұру үшін жабыстырылатын клей мата. Оның екі түсі болады. Қара түсті немесе ақ түсті. Өзіңіздің матаңыздың түсіне сай флизелинді аласыз, метрі 1000 теңгеден тұрады, сізге 30 сантиметр дублерин немесе флизелин жеткілікті болады бір белдемшеге. Қай жерге жабыстырамыз? Ең бірінші, мына алдыңғы бойға қалта тігетін болсаңыз, теріс жағына қалтаның орнына жабыстырамыз. Дублеринді әрқашан матаның теріс жағына жабыстырамыз. Алды жағына жабыстырып, шатасып жүрмеңіздер. Осы қалта кіретін жер формасын ұстап, қатты болып тұру үшін бұны үтікпен қажет сантиметрді кесіп, мына жерде 1,5 сантиметр ені ұзындығы осы қалта кіретін жерге дейін матаның үстіне дублеринді қойып, үтікпен осылай печать сияқты басып жабыстырамыз. Былай созып жабыстырудың қажеті жоқ. Содан кейін бізге артқы бойдың жасырын замок тұратын жерін, мысалы бір сіздің замогыңыз 25 сантиметр немесе 30 сантиметр болуы мүмкін, тура замоктың ұзындығын және ені 1,5 сантиметр болатын дублеринді теріс жағына жабыстырамыз. Және үшінші жабыстыратын жеріміз бұл біздің шлицамыз. Менде ақ дублерин аз болғандықтан осылай жамап жабыстырдым. Оны қай жерге жабыстырамыз? Белдемшенің артқы бөлігінің теріс жағынан сол жақ бөлігіне осы 7 сантиметрді толықтай жабыстырамыз. Мына жер менде кішкене жабыспай қалыпты. Қазір үтікті ысытып, осы жерді печать сияқты басып жабыстырсам, ол жатады солай. Төртінші бізге жабыстыратын жер бұл белдік. Мысалы, мына белдіктің ұзын ені менде 12 сантиметр. Бірақ мен дублеринді 10 сантиметр етіп қиып аламын. Мына жер тігіске 1 сантиметр, мына жақта 1 сантиметр кететін болғандықтан тігіс тұратын жерді жабыстырмаймыз. Тігіс тұратын жерді қатты қылудың қажеті жоқ. Мінекей жан жағына 1 сантиметр жеткізбей жабыстырамыз. Содан кейін осылай үтіктейміз. Мына жерде мен белдікті кішкене үтіктеп алдым. Яғни белдік былай төрт бұрышты болып тұрмау керек. Менде кішкене мына жағы дөңес болу керек. Адамның белі осылай кішкене жіңішке керек болады ғой кіргенде. Сол үшін мына матаны біз кішкене осылай жатқызамыз. Мындай ауалар қалу керек. Осы ауа қалған жерді біз үтікпен марлі қойып үтіктесек, бұл орта кішкене қисаяды. Яғни осы көтеріп, түсіріп, көтеріп, түсіріп жабыстырамыз. Мінекей белдігімізді дайындап алдық. Осы кезде белдігімізді бірден дөңестеп алайық. Ол не үшін қажет? Біздің беліміз төрт бұрышты емес. Кішкене осылай ішке қарай кіргені, арығырақ іш жағы. Юбканы киген кезде мына белдігі төрт бұрышты болып қақиып тұрмас үшін біз оны кішкене осылай дөңестейміз. Адамның беліне сай етеміз. Мына ара қашықтықтарды мінекей шығып тұрған соларды қазір үтікпен үтіктеп тастаймыз. Ең бірінші белдікті осылай екіге бүктейміз. Теріс жағы ішінде осылай түп түзу қып екіге бүктеп үтіктеп аламыз. Осылай тұрса кішкене ішке кіргіземіз. Көрдіңіз ба? Осылай жатқан белдікті кішкене ішке кіргіземіз. Мына аралықтарды қазір бумен үтіктейміз. Пармен. Бұл процестің нәтижесі бірден көрінбейді, сол себепті ерінбей, асықпай бумен үтіктеп шығамыз. Қарап тұрсаңыз, мына белдемшеге, мына тігілетін жағына тиіспейміз мүлде. Тек мына жоғар жағындағы сызықты осылай жатқызамыз.
мына жаққа тиіспейміз. Мінекей біздің белдігіміз кішкене дөңестерді осындай қалыпқа жетсе жеткілікті.